Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Қазір біз ОБТ-да келген есепті шығаратын боламыз. Геометриялық есеп. Кеттік. Бірінші есеп. Бірінші есепте бізде QRS ұзындығы қанша дейді. QRS, яғни біз мына жерді табуымыз қажет. Мына доғаны табуымыз қажет. Ол үшін, бұл жердің ұзындығын табуымыз үшін осы шеңбердің біз толығымен ұзындығын тауып алуымыз керек. Оның табатын форма S тең болады 2 pi r деген форма бар. Осы форманың көмегімен табамыз. Ал бұл формамен табуымыз үшін бізге радиус керек. Радиусын табуымыз үшін мына екеуі бізге көмектеседі. Мына мен мынау бізге қазір көмектеседі. TR. TR ол 8-ге тең дейді. Мына жердің ұзындығы 8-ге тең. RS есе 6-ға тең. Мына жердің ұзындығы 6-ға тең екен да. Мына жер 8-ге тең болса, мына жерде 8-ге тең болады. Өйткені бұл тік бұрышты 4 бұрыш енді. Былайынан сызайын да қараңдар, мына OR енді бізде радиусқа тең отырыс па, мына ортасынан мына шетіне дейінгі арақашықтық осыны радиус дейді да, осы жерді табуымыз қажет. Мына жер байқап қарасақ, мына жер тік бұрыш үш бұрыш болып тұр. Пифагор теоремасын қолданып жібереміз. Мына жерде мына гипотеноза, яғни 8-дің квадраты қосылған 6-ның квадраты тең r квадрат дейміз да. Мынаның квадраты 64, мынаның 36, екеуін бір-біріне қосатын болсаң 100 болады. 100 ол 10-ның квадраты тең r квадрат, яғни сонда бізде R'ımız 10'a тең болды. Яғни радиус 10'a тең болды. Енді ұзындығын табам. 2 көбейтілген пи көбейтілген R'ımız 10'a тең болды. Бәрін біріне көбейтетін болсақ 20 пи болды. 20 пи полный мынау дөңгелектің ұзындығы. Полный шеңбер дейміз, дөңгелектің соның полный ұзындығы да жалпы ұзындық. Ендігі мәселе мынау бізде QRS бұл бізде не болып тұр? 4'ten 1 бөлігі болып тұр ғой, дұрыс па? Мынау былайынан 4-ке бөлетін болсақ, мына бүйтіп 4-ке бөлсек, 1-еу, 2-еу, 3-еу 4-ке бөліп тұрды. Соның 1 бөлігі ғана керек та. Сонда мен полный ұзындығын мынау 20 пиді 4-ке бөлем. Сонда бізге керек жердің ұзындығы шығады. Анан білсең 5 пи болады. Сонда 5 пи екен жаңағы QRS-тің. Сонда V деген жауабымыз дұрыс екен. Осымен бізде есептер аяқталды, дейді ма? Ертең жаңа ошым күндегісін күнде ОБТ-да келген есептерді шығарып тұрам деп өзіме не расписание қойғандығым, мен соны птичка қойып жатырмын да. Негізі бүгін жоспар бойынша кішкене көбірек есеп шығару қажет еді, бірақ менде тригонометрияның есептері көп болғандықтан, ол 50 есеп пе жаңа ғана түсіріп біттім оны сабақты, тригонометрияның сабағын. Соны енді біттім, уже сағат уже уақытқа қарайтын болсам уже 11-ден асып кеткен екен. Содан кейін жоқтан жақсы ғой деп бір тегін сабақ түсіріп жаңа қазір салайын деп жатырмын. Әлі салған жоқпын, қазір дәл қазір салам болсына. Құдай қаласа ертең де тегін сабақ болады. Енді мен қанша екен айта алмаймын. Егер бос болып жатсам, ертең саны көп болады. Егер бос емес болып жатсам, минимум болмады дегенде бір есеп болсын, салам. Сау саламатта болыңдар, келесі кездескенше. Тегін сабақтарды өткізе алмас үшін жаңадан көріп жатқандар болса, жаңа каналға тіркеліп қоңыр шалуды басып қоямыз.